Сәлем достар! Енді біраз уақыттан кейін сіздерге экономика ғылымдарының бакалавр деген дәреже беруге болады. Бірақ әзірге оған ерте, себебі алда өтетін тақырып әлі де көп. Солардың бірі экономикалық өсу мен тұрақтылық. Кез келген үкіметтің экономикалық саясатының ең маңызды ұзақ мерзімді мақсаттарының бірі экономикалық өсуді ынталандыру. Экономикалық өсу белгілі бір уақыт ішінде ұлттық экономикада өндірілген тауарлар мен қызметтер құнының өсімі. Экономика негізгі мақсаты өндірісті ұйымдастыру, жұмыс орнын ашу, соған байланысты жұмысшыларға жалақы беру. Жалақының арқасында табыс өседі, жағдай өзгереді дегенде экономика жұмыс істемейтін болса, ешқандай табыс жоқ, ешқандай өзгеріс жоқ деп айтуға болады. Экономикалық өсу белгілі бір уақыт ішінде нақты жалпы ішкі өнімнің ұлғаюынан көрінеді. Осылайша экономикалық өсім екі жолмен өлшенеді. Экономика өскенін қалай есептеген кезде біз ішкі өнімді есептейміз. Осынша 1000 тонна өнім шығарылды, оның көлемі 30 мың теңге, соның барлығы ұлттық табыс болып есептеледі. Соған бәрінісі елдер салыстырған кезде, экономиканың дамыған есептеген кезде, өңірлерді салыстырған кезде біз осы ішкі өнімді есептейміз. Қанша үлес қосылды, қанша шығын жұмсалды, қанша өнім шықты. Сондықтан экономиканың өсуі осы көрсеткіштерге байланысты. Экономистердің айтуынша, экономикалық өсу қарқынының 4 түрі бар. Бірінші, ақш және Батыс Еуропадағы тұрақты өсу. Екінші, Оңтүстік Корея мен Жапониядағы ғажайып өсім. Үшінші, өсу трагедиясы. Оған орталық Африка елдері мысал болылады. Ал төртінші, Зимбабве, Либерия елдеріндегі экономикалық өсудің мүлдем жоқтығы. Кейбір елдерде, мысалы айтайық, жапондық үлкен даму болды. Кореяда болды, басқа елдерде ерекше бір ат қойып отыр мысаларға. Соның барлығы тез дамығанның көрсеткіші. Енді кейбір елдерде құлдырау. Мысалы айтайық, Сирияны алатын болсақ, кешегі Ливияны алатын болсақ, үлкен көрсеткіштер бүгін кешегі қарқынды дамыған, бүгін жоқ олар. Украинаның өзі бұрын Қазақстанның 3 есе асып еді, қазір Қазақстанның 70%-ын түсті. Ол ертең экономика өспейді. Бұл нағыз шыныменде үлкен кесерін әкелетін жағдайлар. Біз талай нелер бар, мысалдар бар. Бүгін мысалы айтып, Бразилия қатты қиналып жатыр. Мұна жаңа айтылған елдер болып жатыр. Африканың біраз елдері. Соған байланысты бұл түрлі себептермен. Сыртқы соғысқа байланысты, ішкі қателіктерге байланысты. Соның барлығы біз кемшіліктерін көріп отырмыз қазір. Өсудің екі түрі бар. Олар экстенсивті және интенсивті. Экстенсивті экономикалық өсу өндірістік факторларды арттыру есебінен өндіріс көлемін ұлғайту. Мәселен, біліктілігі жетілдірілмеген қызметкерлер санының көп болуы. Негізгі, шыныменде қазір бар дүниені пайдаланып, соған дамыта беретін болсақ, мысалы, көмірді 1000 тонна өндіретін болсақ, келесі жылы 2000 тонна, 3000 тонна ұлғайту. Ал енді ішінде үнемді пайдалану ішінде қаратын болсақ, біз еңбек өнімділігін өсіру, жаңа техниканы пайдалану, тек қана жұмыс күшін жұмсамай, мысалы айтайық, шахталардың ішінде қолмен қолмен қағуш ұрыш еді, қазір комбайндар келді. Олардың өнімділігі 3 есе, 5 есе, 10 есе артық. Бұл нағыз интенсивтік даму деп айтуға болады. Сонымен қоса, технологияларды жаңартпай-ақ күрделі қаржы жұмсалымын арттыру есебінен де жүзеге асады. Осыған қарамастан, қоғамдағы орташа еңбек өнімділігі өзгермейді. Бұндай да жолдар бар. Бұл кезде енді жаңа технология тапшы болғандықтан, жаңа технология жоқтығынан, амалсыздан келетін жол. Бірақ қазір көп жерлерде қазір экстенсивдік даму қиындап келе жатыр. Ресурстар аз, жеткіліксіз, басқа жолды іздеу керек. Бұл енді алғашқы кездерде болуы мүмкін. Бірақ болашақта бұл сала, бұл осылай даму мүмкін емес.
Экономикалық өсудің артықшылықтарына қоғам байлығының өсуі, еліміздің халықаралық беделінің артуы, жұмыспен қамтуды ұлғайту, халықтың өмір сүру деңгейінің жоғарылауы, еңбек жағдайларын жақсартуды жатқызуға болады. Алайда, экономикалық өсудің кемшіліктері де бар. Қарқынды экономикалық өсім қоршаған ортаны ластайды, сондықтан қоршаған орта бұзылады. Экономика бір жағынан дамытуымыз керек, екі жағынан оның салдары, кесірлері қазір келіп жатыр. Мысалы, қазір Қытайдың өзінде мына судың өзі 3 метрге түсіп кетті. Ауыл шаруашылығын дамытамыз дейміз де бір жағынан, бірақ жеткіліксіз. Соның құрғақшылық пайда болып жатыр. Судың тапшылығы, судың өзі қазір қарасаңыздар көп жерлерде тұздануы. Соған байланысты біз дұрыс шара пайдалануымыз керек, жаңа технология ізденуіміз керек, қоғам ойлану керек, қандай жолы болу керек. Жан-жақты пайдасынан гөрі зияны көп бола ма? Қандай жол іздейміз дегендей осындай шараларға көңіл бөлу керек. Осыған орай келісімге келу мақсатында соңғы кездері жасыл немесе тұрақты өсу туралы жиі сөз қозғалып жүр. Яғни энергияны жел, күн және судан алады. Негізінен қалдықтарды қайта өңдеуге көңіл бөлінеді. Жалпы алғанда экологиялық апатқа жол бермеу үшін қолдан келгеннің бәрін жасау керек. Экологияның бұзылуы тек қана экономиканың дамудың жалғыз салдары емес. Экономиканың бір салдары нарықтық заманда байлар мен кедейлердің бөлінуі. Қазір дүние жүзінде 2 миллиард халық күніне $1 табыс алып отыр. 80% байлық, 1% адам санында. Осыған байланысты қазір миграция деген көп пайда болды. Үлкен қайшылықтар пайда болды. Қазіргі үлкен мақсаттардың бірі кедейшілік пен байлықтың арасындағы жол іздеу, оған жеткізбеу. Енді әртүрлі қоғамдарда жолдар бар, әртүрлі бағдарлама бар. Көп табыс алғандарға артық салық төлесін дегендей. Мына жұмыс жүрген адамдарға жаңа бағдарлама қабылдау, жұмыс беру. Кез келген елде экономикалық өсім тұрақты болмайды. Мемлекеттік экономикалық цикл фазасынан өтетіні дәлелденген. Біріншіден бұл экономиканың көтерілуі. Осы уақыт адамдар 100% жұмыспен қамтылып, барлық тауарлар мен қызметтерді өндіру тұрақты артып, табыс мөлшері де ұлғаяды. Қазір соңғы жылдарда дүние жүзінде бірінші дағдарыс болды. Кешегі 2007-2009 жылы қаржы дағдарысы. Қазіргі дағдарыс бағаның металдарға, мұнайға төмендеуіне байланысты қазір дағдарыс. Соған байланысты бұл даму кезеңінде осындай толқындар болып тұрады. Өсу толқыны, төмендеу толқыны. Осындай болмау үшін, азайту үшін барлық елдер құралдар пайдаланады. Мысалы, диверсификация дейміз. Ол басқа салдарды даму. Если мұнайға баға түсетін болса, онда мұнай ашылған басқа өндірістер. Неғұрлым көп болатын болса, соғұрлым экономиканың төмендеуі аз уақыт алады. Америка мысалы 700-800 сала бар. Сол біреуі төмендеп жатса, екінші өсіп жатады. Соны бір-бірін қолдайтын сияқты. Келесі ең қиын кезең экономикалық дағдарыс. Оның негізгі белгілері табыс пен өндірістің төмендеуі, құнның, жалақының азаюы, өмір сүру деңгейінің төмендеуі. Бұл уақытта экономика дамудың ең төменгі деңгейіне жетеді. Шынымен де қарасаңыздар, дағдарыстан кейін өсу мүмкін. Адамдар іздейді ғой. Кәсіпорын іздейді, қалай шығамыз, не істейміз дегендей өз түбіне жетеді. Түбіне жеткеннен кейін кейбір өндірістер мүлдем құрып кетуі мүмкін. Мысалы, паровоз шығаратында жоқ кетті. Тепловоз шығаратын азайды, орнына электровоз келді, басқа дегендей. Сол сияқты мына өндірісті көтеру үшін көп қателіктерді ескеру керек. Ол қателіктерді жою керек. Кешегі сіздің өніміңізді алмады, сапасы дұрыс болмады, соған төмендедіңіз, соған құладыңыз. Өсем десеңіздер, іздеңіздер. Не керек екен қазір? Қоғам бүгін енді кеше кірпішнан жемейді, круассан жегісі келеді. Круассан жаңа өнімді игеріңіз. Адам өсіп келе жатыр, қоғам өсіп келе жатыр, әртүрлі өзгерістер бар. Соған байланысты сіздер өсу үшін жаңа ресурсты іздеуіңіз керек. Тек қана сол кезде жаңа өсу болады, жаңа жұмыс болады, жаңа жалақы болады, жағдайын сөз көреді. Пайда болу себептеріне байланысты дағдарыстың бірнеше түрлері бар. Мысалы, артық өндіру дағдарысы. Бұл тауарлардың өндірістік қуаты мен оларды артық өндіруге байланысты. Себебі бұл жабдықтау сұраныстан асып кетеді де, және ресурстар артық жинала бастайды. Мына экономика өскен кезде, шынымен де қарасаңыздар,
көп өндіреді. Мысалы машина шығаруда. Бұл дағдарыстың бірінші көрінісі. Экономика дағдарыс ішіндегі артық товар шығару, артық зат шығару. Кеше Францияда машина шығарды, тұрып қалды миллион машина. Ол келіп, мысалы, біздің Қазақстандағы Испат Кармет, оған металл беретіндер тұрып қалды. Миллион тонна алатын болса, алынмай қалды. Испат Кармет тоқтағаннан кейін көмір керек болмай қалды. Көмір артық болып қалды. Соған байланысты артық өндіру, ол бүкіл дүние жүзінде қазір күнделікті болып жатқан нәрсе. Бәсекеге байланысты бәрі тез орындағысы келеді, тез шығарғысы келеді. Соған байланысты бұл ақшаның да артықшылығы, товардың да артықшылығы, ол енді үнемдемесе, дұрыс жүргізмесе, үлкен кемшіліктер келеді. Дағдарыстың тағы бір түрі құрылымдық дағдарыс. Бұл дегеніміз жаңа өндірістер мен технологияларды пайдалану, бұрынғы техникалардың жойылуына себеп болады. Мысалы, Голландияда гүл өсірді, кезінде артық болғаннан кейін, өтпей қалғаннан кейін дағдарыс болды. Сол сияқты, мысалы, кейбір елдерде, экономикада бір саланы дамытады, орнына басқа келді. Мысалы, біз паровоз шығардыңыз, орнына басқа елдерден тепловоз шықты. Мына ол құрыды. Сонда мына структуралық, құрылымдық дағдарыс деп айтамыз. Біз айтады, жеңіл өнеркәсіп Қазақстан неге дамымады, неге кәсіпорында жабылып қалды. Қытайдан келді арзан, Түркиядан келді сапалы, Европадан келді. Соған байланысты бұл сала бәсеңдеді, төмендеді деп айтуға болады. Бұл енді нағызға біз өзіміз орын табуымыз керек, құрылым қалай болу керек, экономика қалай саланы дамытамыз. Мысалы, біз Америкадан 150 мың тонна тауықтың етін аламыз. Неге өзіміз дамытпасқа? Олар келді, біздің өндірісі жабылды. Енді осы шешу үшін біз жаңадан салуымыз керек. Экономика құрылымы бұл қатып қалған дүние емес. Қай сала, қай өндіріс дамытамыз, қай өндіріс ашамыз, оның не шығарамыз, қай уақытта шығарамыз, қай уақытта өзгерту керек, қай уақытта тоқтату керек дегенде, соның бұл үлкен бұл проблема. Бұны дамыту үшін күнделікті қарап отыру керек. Сондай-ақ маусымдық дағдарыс деген түсінік те бар. Ол экономиканың жекелеген секторларының технологиялық ерекшеліктеріне қарай қалыптасады. Мысалы, бізде жаз қысқа аз мерзімде балқашта нелерді саласыз, ақша жұмсайсыз. Ол өзің неге суға түсетін мерзім 1-2 ай. Содан кейін жұмсаған ақша тез қайтпайды. Түркияда 9-8 ай. Соған байланысты біз осы мерзімді есептеміз керек, жан-жақты қарау керек. Қазіргі заманға дағдарыстың ерекшелігі ұлттық дағдарыстың әлемдік деңгейге көтерілуі. Соңғы рет бұл 2007-2009 жылдары орын алды. Үкімет мемлекеттің экономикалық тұрақтылықты сақтауға және экономикалық дамудың циклін қадағалауға тырысқанымен құлдыраусыз мүмкін емес екен. Ауа райы өзгерген сияқты экономиканың дамуында осындай өсу, төмендеу болып тұратын дүние. Мәселе бұған дайын болу керек, оны ескеріп отыру керек. Күнделікті болатын нәрсе. Сіз бүгін өндірдіңіз, ертең ешкім алмай қалды. Сіз ойладыңыз, бәрі алады қойды. Сіз сияқты ойлаған 20 шақты адам ойлауы мүмкін. Сол сияқты дағдарыста бүгін жастарға күнделікті дайын болу керек, есептеңіз. Біреу айтады, мен шапан тегеміз дейді. Қанша шапан керек халыққа? Домбыра шығарамыз дейді. Қанша домбыра керек? Бәрі шапан кие ме? Бәрі домбыра тарта ма? Сол сияқты есептеңіздер қанша керек, не керек екен? Қазір сұраныстар түрлі өзгеріп жатыр. Соған дағдарыс өзіңіздің басыңызда деп айтуға болады. Дағдарыстан қалай аман қалуға болады? Сарапшылар әрдайым өз табысын арттыруды ойлауға кеңес береді. Сіздің қорыңыз болса да, олар бүкіл кезеңнен өту үшін жеткіліксіз болуы мүмкін. Егер жалақы көтерілмесе, қосымша жұмыс іздеңіз. Ең бастысы, қаржы резервін жасау. Сонда дағдарыс кедергі бола алмайды. Жалпы фазалық ыдырау 10 жылға созылмайды. Әдетте бұл кезең 6 ай немесе 1 жыл. Дағдарыс кезінде жұмыстан айырылып қалған жағдайда өмір сүруге мүмкіндік беретін аз-маз қаражатыңыз болғаны жөн. Ол болмаған жағдайда соны қалыптастыруды қолға алу керек және үнемдеуді де үйрену керек. Айтпақшы, экономистер шектен шығып кетпеуге кеңес береді. Көп үнемдеймін деп өміріңізді күрт өзгертсеңіз, күйзеліске ұшырайсыз. Сондықтан орынды үнемдеңіз. Жалпы дағдарыс адамға күш беріп, оларды қиындықтарға төтеп беруге үйретеді деп жатады. Дағдарыс өсудің жаңа кеңістіктерін ашады. Сондықтан барлық жағдайдан жақсылық көруге тырысыңыз. Ал сау болыңыздар достар. Өсім мен тұрақтылық туралы сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше.